Елордада Наурыз тойына арналған көрме жәрмеңке ашылды. Көпшіліктің назарына 70-ке жуық отандық әрі шетелдік компанияның тауарлары ұсынылды. Зергерлік бұйымдар мен ұлттық нақыштағы киімдер опадалап, сондай-ақ мерекелік дастарханға қойылатын түрлі тағамдарды осы жерден көруге болады. Шараны ұйымдастырушылар көрмедегі тауарлардың құны нарықтағы бағадан әлдеқайда арзан екенін айтады. Көпшілік үшін көрме Наурыз айының 25-іне дейін жалғасады.